Мен саған айтыр дегенде сабақтан келдім бар ғой, база жоқ, қой үйге барып қайтайын. Менің мамам мен папам не істеп жатқан екен? Темір адамдар отбасы болып туылдым бар ғой. Менің үйім өте бай, өйткені темір адам Тони Старк осы қаладағы ең үлкен миллиардердің бірі бар ғой. Так, менің мамам мен папам қайда кетті? Міне тұр екен ғой мәссаған. Мамам мен папам сағынып кетіп едім, барып көріп қайтайын. Менің отбасым шынымен де үйде өздері отырған сияқты. Енді тезірек барып қастарына қосылуым керекпін. Папа, не істеп жатсың мына жерде? Ой, балам, сабақтан келдің ба? Мен жаңадан робот жасап отырмын, көрдің ба? Міне енді менің жаңа костюмім болады. Мәссаған, база жоқ, осында сіздің жаңа костюмыңыз бола ма не? Е, көрдің ба, қазір бітейін деп қалдым. Давай тезірек шық, маған көмектесіп жібер. Жарайды, жарайды, қазір үйге кіріп шығайын. Так, мамам не істеп жатқан екен? Мәссаған, мама, ит алып алдыңыз ба не? Е, балам, көрдің ба, мен осындай күшік сатып алдым өзіме. Енді осыған екеуміз қарайтын боламыз. Жарайды, жарайды, мама, мен кеттім, үйге барып киімімді ауыстырып қайтайын. Ема шаршап кетіп едім, душқа түсіп алғым керекпін. Өйткені мәссаған, бүгін дала деген ыстық болды, сол үшін тезірек үйге барып киімдерімді тастап, мына сумканы үйге қойып кетуім керекпін. Өйткені мынаның ішінде кітап деген көп бар ғой, мәссаған ауыр болып кетті, базар жоқ, содан кейін сыртқа шығып жаңадан робот жасауға барып қайтайын. Мәссаған, душқа түсіп алдым, базар жоқ, киімдерімді мен ауыстырып алдым, енді папама барып қайтайын. Так, мына жер не болып отыр, түсінбедім. Мәссаған, мынау кім тағы да? Ема, менің үйіме біреу келген ба не? Мәссаған, менің әкем мен мамам жерде не істеп жатыр? Ал жігіттер, әйтеуір дегенде сендерді Альтрон ұстап алды. Енді темір адам, сен бүткіл істеген үшін жауап бересің. Е, мәссаған, Альтронды тиіспе менің әйелім мен балама, түсіндің ба? Мені ал, жарайды, бұларға тиіспе, жарай ма? Темір адам, сен өте қатты кешіктің. Енді осы жылы сенімен бірге отбасында да көзіңді құртатын болам, әйеліңді де алып кететін болам. Мәссаған, көмектесіңдер, көмектесіңдер, кім бар, көмектесіңдер, балам, көмектес. Ал енді сендерді қазір алып кететін болам. Мәссаған, керек болса темір адам, қазір әйеліңді де көзің құртатын болам. Мәссаған, жоқ, жоқ, керек емес. Енді қазір сендердің бәрін алып кетіп кегімді алатын болам. Темір адам, сен осы қанша рет кедергі жасаған үшін жауап бересің. Мәссаған, керек болса мынау менің мамам мен бабамды ұсталып кетті, база жоқ, мынау Альтрон деймін. Ема, қазір барып көзің құртатын болам, түсіндің ба? Е, Альтрон, мында кел, Альтрон, менің жібер бабам мен мамамды. Ема, мәссаған, менің әке шешемді алып кетті, база жоқ, менің отбасымды алып кетті. Мәссаған, керек болса қазір Альтронды ұстап алсам көзің құртам, бірақ та менің аяқтарым өте қысқа бар ғой. Аналарды алып кетіп бір жерге алып кетті, өзінің үйіне алып кеткен сияқты ғой. Мәссаған, керек болса жоқ, енді мен не істесем болады? Менің отбасымды Альтрон ұрлап алып кетті. Мәссаған, темір адамдар отбасын енді кім құтқарса болады? Менің ешқандай костюмім жоқ, папам маған әлі костюм жасап берген жоқ, бірақ енді қалай болса да мен оларды құтқарғым керек бар ғой. Енді қалай болса да бірден естеп тоқтатуым керекпін бар ғой. Мәссаған, енді не істесем болады екен? Не болып қалды немерем, а? Мәссаған, әкешің қайда сенің? Мәссаған, темір ата, сіз келдіңіз ба не? Сіз уақытында келмедіңіз ғой, бағанда келмедіңіз ба? Не болып қалды, папам мамам қайда кетті? Айт тезірек. Мәссаған, жаңа Альтрон дей ма, сол келіп менің папам мен мамамды ұрлап алып кетті, машинасын салып бар ғой. Ема, енді не істерімді білмей тұрмын, қайтсем болады енді? Мәссаған, Альтрон деген не? Сенің папаңның дұшпаны ғой бұрынғы. Сен неге оған кедергі жасамадың, құтқармадың ба әкешіңді? Мәссаған, мен құтқарайын десем менің ешқандай костюмім жоқ қой, менің аяқтарымда кішкентай, менің артынан жүгіре алмадым бар ғой. Мәссаған, бірақ та сәл ғана үлгергенімде көмектесуші едік. Жарайды, темір ата саған бүгін көмектесетін болады. Мәссаған, темір ата, шын айтасыз ба? Е, сен менің немерем болғандықтан енді мен саған көмектесемін, содан кейін әке шешеңді құтқаратын болсын, жарай ма? Бірақ та ол үшін саған ішіндегі темір күшіңді ояту керек. Е, түсіндім, түсіндім, бірақ ол үшін не істеу керек маған? Сен қазір мен айтқан сынақтардан өтуің керексің, сол кезде ғана ішіндегі темір күшіңді оята аласың. Давай, менің артымда жүр, тезірек. Е, болды, болды, кеттік ата, мәссаған, айтқаныңызды тыңдаймын. Тезірек барып мен әке шешемді құтқарғым керекпін, тезірек менің күшімді оятуым керекпін бар ғой. Ол енші айтқанымды істе, давай тезірек жүр, қазір сен әке шешеңді құтқару керек. Әйтпесе құтқармасақ Альтрон қазір өзінің үйінен оларды жібермейтін болады. Е, болды, болды, ата, түсіндім. Мәссаған, бүгін қалай болсын темір адамға айналып кетуім керекпін, әке шешеме көмектесіп өзімнің отбасымды құтқаруым керекпін бар ғой. Содан кейін Альтронның көзін құртатын боламын. Мәссаған, ата, біз мұнда не үшін келдік, түсінбедім. Мынау үстіне көтерілу қиын болып кетті ғой. Ал немере, мынау сенің бірінші тапсырмаң. Мәссаған, мынау үлкен ғимаратта не істеу керек, түсінбедім. Сен қазір мына жерден секіруің керексің. Секіру керек дейсіз ба, ата? Мен мына жерден өліп қаламын ғой, секірсем сүйектерім бәрі сынады ғой. Сен темір адам баласы болғандықтан сенің сүйектерің темірден жасалған, мен сияқты бар ғой. Сол үшін сен мына жерден секіріп өзіңнің темірлеріңді оятуың керексің. Мәссаған, ата, шынымен де сенімсіз ба? Шынымен де мына жерден секірсем мен қазір аяқтарым бәрін сындыратын сияқтымын ғой деймін. Сен сындыра алмайсың, өйткені аяқтарың бәрі темірден жасалған. Давай секір. Ал егер мына жерден сен сүйектеріңді сындыратын болсаң, енші дайын емессің. Дайынсың ба? Секір, давай. Е, болды, болды, түсіндім, түсіндім. Енді әке шешемді құтқарғым керекпін, сол үшін мына жерден қалай болса секіргім керекпін бар ғой. Так, давай кеттік, мына жерден секіріп көрейік. Шынымен де осы жерден секіріп қазір мен темірлерімді оятуым керекпін бар ғой. Ал давай, бол, тезірек секір мына жерден. Так, жарайды, кеттім. Мәссаған, мына жер қорқынышты тұр, бірақ та секіргім керекпін. Енді қалай болса темір адамның күшін оятып әке шешемді құтқарғым керекпін. Ал жарайды, кеттім. Ал мәссаған, керек болса база жоқ, мына жерден қазір мен сүйектерімді сындырамын ба?
ештеңе алды сындырмайын ба? Ал керек болса мәссаған керек болса базар жоқ. Ема маған ештеңе болған жоқ па шынымен? Ә, жарайсың немере, молодец, молодец. Ема, сен нағыз темір адамның баласы екенін дәлелдедің бар ғой. Айттым ғой, сенің сүйектерің темірден жасалған деп. Мәссаған керек болса атам мен шынымен де білмеппін бар ғой, менің үсті басым бәрі темір деп. Енді сен қазір келесі күшіңді оятуың керексің. Давай кеттік, енді сенің ішіндегі темір жүрегіңді ояту керек. Темір жүрек? Ема ол қандай сонда? Сенің жүрегің негізінде роботтың жүрегі салынған, ішінде энергия бар. Сен қазір монстрлармен төбелесіп жүрегіңдегі тоқты оятуың керексің. Мәссаған керек болса шын айтасыз ба? Давай кеттігенше тезірек барып қайтайық. Бол тезірек, қазір екінші тапсырманы орындайсыз, одан кейін әкешіңді құтқарасың. Болды болды, кеттік, ал тезірек барып құтқарып қайтайын. Ата, бұл жерде бірдеңе бар ма не? Мынау енді сенің екінші тапсырмаң. Осының ішінде монстр ұйықтап жатыр. Сен соны барып оятуың керексің, түсіндің бе? Сол кезде ғана сен екінші тапсырманы өтетін боласың. Мәссаған керек болса екінші тапсырма вообще қауіпті ғой. Бағанағы қиын ба десем, мынау жерде монстрмен төбелесуің керек болса түсінбедім. Жарайды, енді барып көріп қайтайық. Мынаның іші қорқынышты болып тұр ғой. Енді бірақ та қалай болса да көріп қайтуың керек. Мынау монстр шынымен де қорқынышты сияқты. Барып көріп қайтайық. Мынау ұйықтап отыр ма? Е, мынау жыбырлап отыр ғой. Базар жоқтан тірі ма не, түсінбедім. Мәссаған не деген қорқынышты мынау? Так, енді мынаны ұйықтап жатқан кезде ояту керек. Бағана атам оят деп айтты ғой, сол үшін оятып қайтын. Монстр тұр, давай тезірек. Монстр, мәссаған керек болса. Е, мынау тұра алмайды, тұрмайды ма? Тұр деймін саған, айтам. Тұр монстр, мен атам тапсырмасын орындау керекпін. Сен кімсің, тағы да менің үйіме кетіп тұрған? Мен қарным ашып тұрады. Мәссаған тамақтың өзі келді ғой. Е, мынау не деген қорқынышты қой, қаштым тезірек. Ема, мәссаған керек болса мынау деген қорқынышты монстр екен ғой. Басы жоқ, енді істем болады. Ата, не істеймін енді? Монстрдің көзін құрт тезірек. Монстрдың көзін қалай құртам? Мынау деген жаман балық қой, басы жоқ, менің артымнан қолап кетер. Қазір мен бұның көзін құртуым керек, өйткені қазір оны өлтірмейтін болсам мені жеп қоятын сияқты ғой, сол үшін тезірек қашуым керек. Бергіл бері балақай, қазір мен сені жеймін, сен мені оятқаның үшін жауап бересің, түсіндің бе? Бергіл бері. Мәссаған керек болса шынымен де жын ма деп кетті ғой, қазірдан ұрып талдыртсам керек, өйткені темір адамның күшін оятуым керек. Мәссаған керек болса кет әрі монстр, қазір сен темір күшін оятып жіберсең өкініп қаласың, түсіндің бе? Ал әйтеуір дегенде ұсталдың ба, қазір мен сені жейтін боламын. Монстр, мәссаған керек болса, түсіндің бе? Базар жоқ, ема ұшып кетті ғой кәдімгідей. Мәссаған керек болса мен шынымен де мықты күшім бар екен ғой, базар жоқ. Атам айтқан екі тапсырманы орындапсам енді қазір барып әке шешемді құтқара берсем болады. Мәссаған керек болса монстр кәдімгідей ұшып кетті ғой. Ема, қой атама барып қайтайын да тезірек барып өзімнің күшімді көрсетіп қайтайын. Ата, жаңа көрдіңіз ба мен қалай істедім? Мәссаған монстрдің көзін құрттым ғой. Жарайсың, жарайсың, көрдім көрдім, молодец. Ема, сен екі тапсырманды жақсы өтіп ішіндегі темір күшіңді ояттың. Енді соңғы тапсырмаң қалды. Ол қандай тапсырма тағы да? Енді сен өзіңнің папаң сияқты темір адам сияқты бандиттардың көзін құртып адамдарға көмектесуің керексің. Адамдарға көмектесуің керек ма не? Иә, сол кезде сен геройға айналасың, нағыз герой боласың. Давай кеттік, енді қалаға барып бандиттарды іздеп қайтамыз, жарай ма? Түсіндім түсіндім, кеттік, ал барып іздеп қайтайық та қазір адамдарға көмектесіп нағыз герой екенімді дәлелдеп қайтайын. Сол кезде мен темір адамның күшіне нағыз лайықты герой болатын боламыз. Ол үшін тезірек барып бандиттардың көзін құртып осы тапсырмалардың бәрін өтсем керекпін. Анаң қараған, көрдісің ба? Қайсы қайсы? Әне, бандиттарды көрген сияқтымын, мен қара саған тапсырма даттым. Барып көзін құртпайды. Сол мына жерде не отыр, түсінбедім ата, барып көмектесейін ба? Әрине көмектес, ана бандиттарды қара, машинаны тонап жатқан сияқты. Мына жерде бандиттар өте қауіпті екен, қара, ана жерде қыздың көлігін тонап жатыр. Көмектесіңдер адамдар, көмектесіңдер. Жаба аузыңды, ақшаның бәрін шығар тезірек. Қайда тықтың ана көлікті, айта. Давай давай жігіттер, ақшаны шығарыңдар тезірек. Ұрындар ұрындар, аямаңдар, қазір көлігін алып кететін боламыз. Мәссаған керек болса қой, кеттім, бар көмектесіп кетейін. Жігіттер не істеп жатсыңдар, тиісіп оған тиіспеңдер. Мәссаған қолыма дубинка бұрмаса, мәссаған керек болса, түсіндің бе? Мәссаған тиіспеңдер оған, жігіттер. Мәссаған керек болса баса жоқ, мынау әйелге тиісіп отыр ғой шынымен. Мәссаған мынау кім, тағы да кішкентай бала бізге ұрып жатыр ма не? Мәссаған түсіндіңдер ма жігіттер? Мәссаған керек болса. Ема, баса жоқ, бәрін шашып саған сияқтын. Мәссаған рахмет, көп көп. Сенің атың кім болады? Мен темір адамның баласы боламын, енді болашақта шынымен де темір адам сияқты герой боламын. Мәссаған рахмет саған, көп көп, көмектескен үшін. Оқасы жоқ болды. Ал немерем, жарайсың, молодец. Сен тапсырманың бәрін жақсы өттің. Енді сен нағыз темір адамның костюміне лайық деген көрсеттің. Мен саған қазір үстіңе темір адамның жаңа костюмін кигізетін боламын. Сол кезде сен өзіңнің ата-анаңды құтқаратын боласың. Дайынсың ба күйеуге? Дайынмын, дайынмын ата. Мына жаққа шық, жолдың шетіне. Қазір мен саған кигізетін боламын, түсіндің бе? Түсіндім түсіндім ата. Тезірек костюмді киіп алып әке шешемді құтқарып қайтайын. Мәссаған, менің отбасым ана жақта мені күтіп отқан шығар шынымен де. Мына жекеленше, қазір костюмді кигізіп ата-анаңды құтқаратын боласың. Дайынсың ба? Ал бір, екі, үш. Ал костюмің құтты болсын. Мәссаған керек болса ата, шынымен де темір адам болып кеттің ба? Ема, мәссаған енді осы қаладағы жаңа герой болдың ба не? Енді сен әкең сияқты осы қаладағы ең мықты герой боласың. Давай тезірек барып құтқарып қайт алдымен, жарай ма? Кеттім кеттім, барып Альтронның көзін құртып қайтамын. Мәссаған, қазір Альтронды тауып алсам айыратын боламын, өйткені Альтрон менің ата-анама тиіскен үшін қазір оның бытшын шығаратын боламын. Сол үшін қалай болса да тезірек отбасымды құтқарып барып оларды тауып
тауып қайтайын да үйге алып келуім керек мұ қалай болса да. Мә, сан қазір Альтрон менің үйіме шабуыл жасаған үшін жауап беретін болады. Мә, саған бағана атамаған осы жерде айтып еді. Бар ғой, Альтронның базасы мына жерде деп. Бірақ та ешқандай Альтронды көрмей тұрмын. А, міне тұр екен ғой. Мә, саған керек болса қазір мамам мен бабамды барып көмектесіп құтқарып қайтайын. Е, Альтрон, жібер тезірек менің ата-анамды, түсіндің бе? Е, наугамай тағы да түсінбедім. Мә, саған керек болса сен менің ата-анамды ұрлап кеттің ғой бағана. Сен кімсің? Сен немнің баласысың ба не? Мә, саған темір адам мен сенің балаң бар екен білмеппін. Е, мен темір адамның баласымын, түсіндің бе? Қазір мен сенің көзіңді құртам менің әке-шешемді алып кеткен үшін. Е, балам, көмектес тезірек балам. Мама, папа, уайымдамаңыздар, қазір көмектесемін сіздерге, осы жерден босататын боламын. Темір адамның баласы, қазір мен сенің көзіңді құртам, түсіндің бе? Менің адамды көрдің бе? Автомат тағып тұр. Егер қазір сен бірдеңе істейтін болсаң, менің адам аттайды. Мә, саған керек болса, енші атпа, жарай ма? Мен қазір осы жерде төбелесек, давай. Сен бәрібір төбелесіне ұтылып қаласың, давай. Енші алдымен рампадан жарысып көрейік, мына жерде рампа жасап қойдым. Егер сен мына рампадан ұтатын болсаң, әке-шешеңді жіберетін боламын. Рампа дейсің ба не? Ем ана қиын рампа ма не? Мына рампадан ешкім өте алмаған менен басқа. Егер қазір өте алмайтын болсаң, мен сені де алып кететін боламын. Мә, саған керек болса, база жоқ, давай енші жарыс көрейік шынымен де. Қалай болса да ата-анамды құтқарып, қазір Альтроннан ұтып кетуім керек бар ғой. Ал дайынсың ба, темір адамның баласы? Е, дайынмын, дайынмын, кеттік ал. 1, 2, 3. Ал, мә, саған тезірек барып ұтқым керекпін да, содан кейін өзімнің ата-анамды құтқарғым керек. Мә, мынау рампадан өту деген енді қиын емес сияқты, өйткені Альтроннан ұтылып қалатын болсам, қазір мен де ұрлап кетуім мүмкін. Сол үшін осы жолы мен тезірек оңайлықпен өтіп кетуім керек. Так, мына жерге кеттім. Е, мана Альтрон алдыға шығып кетті ма не? Мә, саған керек болса. Ал, темір адам дайындал, қазір сені де алып кететін боламын. Е, Альтрон, кет әрі, түсіндің бе? Мә, соны алдыға шығып кетті үшін. Так, давай, давай, тезірек өтіп кетуім керек. Мә, Альтрон мына жерде қалып қалды бар ғой. Енді мен қазір мына жерден өтіп келіп, тезірек алдыға шығып кетуім керек. Мә, соны Альтрон деген шынымен де қатты кетіп жатыр ғой, базар жоқ. Қазір артынан барып кетіп алуым керекпін да, содан кейін оны қозын құртуым керекпін бар ғой. Бергел бері Альтрон, е, мана қазір сен отыласың, түсіндің бе? Мә, саған керек болса. Так, давай, давай, тезірек өтіп кетейін. Мә, саған керек болса, базар жоқ. Мына жерден бірақ түсіндің бе не? Ал Альтрон болса менің алдымнан кетіп жатыр, бірақ та мен былай өтіп кететін боламын осылай. Ал керек болса, ема. Так, енді осы жерге жақындап қалған сияқты, мана жерде финиш бар сияқты ғой, деймін. Ал темір адамның баласы, отылуға дайындал. Мә, саған керек болса, мына жақындап қалдық па не финишқа дейін? Давай, давай, тезірек балың керекпін. Қазір әйтпесе бармайтын болса, отылып қалуым мүмкін. Мә, саған керек болса, ема, басы жоқ. Мына жерде өтіп кету керек па не? Так, давай, давай, финишқа дейін секіріп баруым керек. Мә, саған керек болса, ема, мына финиш па не? Басы жоқ, өтіп кеттің ғой шынымен де. Мә, саған керек болса, Альтрон қайда? Ема, басы жоқ, темір адамның баласы, отылып кеттің бе не? Мә, саған әке-шешеңді құтқардың, енді молодец, жарайсың. Бірақ та сен темір адамның да мықты екенсің бар ғой. Иә, иә, түсіндің бе? Өйткені мен темір адамның күшін және өзімнің атамның күшін алдым. Сол үшін мен мықты болып кеттім. Ал сен болсаң, Альтрон, енді сөзіңде тұрып менің ата-анамды жіберуің керексің. Жарайды, жарайды, қазір адам айтып сенің ата-анаңды алып келетін боламын. Ал міне, сен айтқандай ата-анаңды алып келдім. Та, қайсы? Ема, мә, саған менің мамам мен папамға ештеңе болмаған ба екен? Ема, балам, базар жоқ, рахмет саған көп-көп. Бізді құтқарғаның үшін бар ғой. Ема, папа, оқасы жоқ. Енді мен сіздерді құтқару үшін мықты күшке ие болдым. А, балам, рахмет саған. Кеттік енді, үйге барайық. Жүріңдер тезірек. Е, болыңдар, кеттік, ал үйге барайық тезірек. Бар ғой, айтпесе қазір Альтрон бізді ұстап алуы мүмкін. Болыңдар тезірек, кетіп қалайық мына жерден. Енді үйге барып демала берсек болады. Мә, саған керек болса. Ема, Альтрон мен не үшін тұрып отыр, түсінбедім. Сен бұл жерден ойлықпен кетемін деп ойладың ба не? Ема, базар жоқ, бергелеші. Мә, саған керек болса, Альтрон. Мә, саған, түсіндің бе? Сен сонда төбелеспекші болдың ба не? Бағана рампадан ұтылып қалдың, енді осындай төбелесті жеңемін деп ойладың ба? Мә, саған керек болса, базар жоқ, қазір Альтронның көзін құртайын. Мә, саған, еш түсіндің бе? Бергел бері. Мә, саған, базар жоқ, сүйектерін сындырып тастадың ба шынымен де? Менің сүйегім темірден жасалған, сол үшін маған ешқандай соққылар тимейтін болады. Енді бұл жерден смело кете берсек болады. Альтронның көзін құрттым, енді Альтрон біздің отбасымызға қайтып келмейтін болады бар ғой. Мә, саған, енді мен өзімнің отбасымды үйіме алып кетейін. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды. Бүгін темір адамның баласы өзінің отбасын Альтроннан құтқарды. Енді біз үйге бара берсек болады. Ал сендер болсаңдар, лайктарыңызды басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астында қызыл подписка кнопкасын міндетті түрде басып кетіңіздер. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, хош сау болыңыздар.